Сәлеметсіздер ме, құрметті білім алушылар. Бүгін біздер функцияның туындысы тақырыбына байланысты тапсырмалар орындаймыз. Әрине, сіздер осы дифференциалдау ережелерін білесіздер, жалпы туынды тақырыбын сіздер мектеп курсынан таныссыздар, мектептің алгебра және анализ бастамаларынан таныссыздар. Сол себепті бұл тақырып сіздер үшін ондай қиын емес. Енді, мына жерде мына есепті мен квадратикадан есептер жинағынан алдым. Осында біздер функцияның берілген нүктедегі туындысының мәнін табуымыз керек. Енді байқап отырсаңыздар, бұл жердегі функция менде 4 көбейткіштен тұратын функция болып тұр. Сол себепті бұның туындысы келесі жолмен табылады. Яғни, әуелі бірінші көбейткіштің туындысы, көбейтілген екіншісі, көбейтілген үшінші көбейткіші және көбейтілген төртінші. Плюс мен бұл есеп оңай есеп болса да, ретімен бәрін жазып көрсетейін. X плюс 3-тің қандай дәрежесі? X плюс 3 көбейту, X плюс 4 көбейту, қосу, келесі x плюс 1, x плюс 2, x плюс 3-тің туындысы, x плюс 4 қосу, x плюс 1 көбейту x плюс 2, яғни біздер көбейтудің туындысын табу ережесін 4 көбейткіш үшін пайдаландық. Енді бізде осы туындының x-тен минус 3-тегі мәнін есептеу керек. Осыны есептеуіміз керек. Сондықтан әрине мен барлығын ашып, ақшамдап жасауымын болады. Бізге конкретный тапсырма берілген. Минус 3-тегі мән. Енді байқап отырсаңыздар, минус 3-ті мында қойсам, мына туындысы қандай болса да, ал ол туынды 1-ге тең. Мына қосылғышы 0-ге айналды. Тура сол сияқты мына қосылғышта 0-ге айналды. Соңғы қосылғышы 0-ге айналды. 0-ге айналмайтын тек қана мынасы. Демек, x плюс 3-тің туындысы 1-ге тең. Мында минус 3-ті қойсам, ол минус 2. Мында минус 3-ті қойсам, ол минус 1. Мынауын 1-ге айналып кетті, а мынауын 1. Нәтижесінде туындысының мәні 2-ге тең. Бұл есепті өстіп аяқтайсыз. Енді келесі тапсырма. Келесі тапсырма. Берілген функциялардың көрсетілген нүктелердегі оң жақты және сол жақты туындыларын табу керек дейді. Енді бірінші функция классикалық мысал, оны сіздер лекцияларда қарастырған болуларыңыз керек. Мен екінші тапсырманы орындаймын. fx функциясы. Мен мына екінші тапсырмадағы функцияны келесі түрде жазылып. Байқап отырсаңыздар, мына көбейткіштерге жіктеледі. x минус 2 көбейтілген x минус 3 болып. Сосын, енді мына x минус 2 көбейтілген x минус 3-тің өзін жеке қарастыратын болса, ол біздерде тармақтары жоғары қарады. Демек, 2-нің сол жағында ол мәндер қабылдайды, 2 мен 3-тің арасында ол теріс мәндер қабылдайды, және 3-тен артық x-тен ол мәндер қабылдайды. Демек, осы fx функциясын мен келесі түрде жазылсам болады. Ол тең болады x минус 2 көбейтілген x минус 3-ке,
егерде x-ің кіші болса 2-ден, немесе x-ің артық болса 3-ден. Және ол тең болады минус x минус 2 көбейтілген x минус 3-ке, егерде x-ің артық немесе тең 2-ден, кіші немесе тең 3-ден деп осындай түрде анықталсақ. Енді онда біздерге тапсырмасында 2 және 3 нүктесінде бір жақты туындыларын табу керек дейді. Және ол былай болады деп тұр. F функциясының 2 нүктесіндегі сол жақты туындысын мына жерге минус деп көрсетіп қояйық. Келесі жолмен анықтаймыз. Ол шек дельта x-ің 0-ге ұмтылғанда f-тің 2 қосылған дельта x-тегімен азайтылған f-тің 2-дегімен бөлінген дельта x болады. Бірақ біздер 2-нің сол жағынан ұмтылатын болғандықтан дельта x-ің 0-ден кіші болсын. Дельта x-ің 0-ден кіші болсын. Ол тең болып кетеді. Шек. Ал енді мен мына жерде дельта x-ің 0-ден кіші болсын, 0-ден артық болсын, не? Дельта x-ің 0-ден болсын. Бірақ мен x 2-ге сол жағынан ұмтылғандағы жағдайдағы функцияның мәнін пайдаланамын. Сонда мұнда 2 минус 2 көбейтілген. Мен қате жазып отырмын. F функциясының 2 қосылған дельта x-тегі мәні үшін мен мына өрнекті пайдаланамын. Сонда ол 2 қосылған дельта x азайтылған 2 көбейтілген 2 қосылған дельта x азайтылған 3 азайту f-тің 2-дегі мәні үшін мен тағы да осы өрнекті пайдаланамын. А бұл 2-дегі мәні 0-ге тең. Және бөлінген дельта x болады. Енді мұнда 2 мен 2 жойылды, дельта x пен дельта x қысқарды, дельта x-ті 0-ден төліп шекке көрсек, ол минус 1-ге тең болды. Яғни f функциясының 2 нүктесіндегі сол жақты туындысы минус 1-ге тең. Енді f функциясының 2 нүктесіндегі оң жақты туындысын мынадай етіп белгілейік. Ол сонда дельта x-ің 0-ден туғанда, бірақ дельта x-ің 0-ден артық болғанда f-тің 2 қосылған дельта x-тегі мәні азайтылған f-тің 2-дегі мәні бөлінген дельта x қатынасының шегін қарастырады. Бұл жерде дельта x-ің 0-ден туғанда, енді менде дельта x-ің 10 болса, онда 2 қосылған дельта x-ің 2-ден артық болады. Демек f функциясы ретінде мына өрнекті пайдаланамын. Ол минус онда 2 қосу дельта x минус 2 көбейтілген 2 қосу дельта x минус 3. Ал функцияның 2 нүктесіндегі мәні ол тағы да 0-ге тең. Жалпы мен мына жердегі 0-ды де мынадан таптым. X-ің 2-ге тең болғанда мына болды. Бөлінген дельта x. Ол тең. Ал бұл шекті қарап отырсаңыздар, 2 мен минус 2 жойылды өзара. Дельта x пен дельта x қысқарды. Мына жақтан минус 1 болды, мына минус 1 плюс 1 болды. Яғни біздер 2 нүктесіндегі бір жақ туындыларын тауып алдық. 3 нүктесіндегі бір жақ туындыларын тура осындай жолмен табасыздар. Және не көріп тұрсыздар? Бізде функцияның 2 нүктесіндегі сол жақты туындысы мен оң жақты туындысы өзара тең емес. Біреуі минус 1, біреуі 1.
Сол себепті f функциясы екі нүктесінде дифференциалданбайды. Осымен аяқтадық.